Көрсеткен жандарды таныстырып өтейін. Біздің театрымыздың ең жас актрисасы және ең керемет актрисасы Ұлтанның анасы Күм. Қасиет қарындасымыз, қошемет деп қойыңыздар. Қасиет Ералы. Шүршіт генералы Қараман Лили және Кейхуат. Тоқтар Әжімұраты болыңыз. Және Бірлік халық театрының жігіттері, батырлар. Және ғұн патшасы Тәңірқұт халықы Уәлихан Ибрагимов, бүгінгі спектакльдің идея авторы, Мыстан Құлкембір Ырысгүл дәтеміз мінекей, қошемет деп қойыңыздар. Ұлықпанова. Және Айдарбек олымыз, қошемет деп қойыңыздар. Енді жыр бойынша баба түкті шаштазиз алпамыстың пірі деп келтірген, енді тарих бойынша ғұн елінің батыры болған түркі қағанатының құрушысы деп айтады. Сондықтан біз бақсыны қойдық. Желеп жебеушісі бақсы және автордың рөлінде ойнаған Айдарбек олымыз мінекей, сайран ола. Байбөрінің немере ағасы деп жатады жырда Құлтай Ақсақал. Абай Камалов. Алпамыстың анасы Кенже Әкімбаева аналық рөлде. Алпамыстың асыл жары ардақты анамыз Гүлбаршынның рөлінде Назерке қарындасымыз. Алпамыс батыр Балмұхаммед Абжаппаров. Бүгінгі қойылымның режиссері әрі Байбөрінің рөлін орындаған менің бауырым Ролан Бақтыбаев. Қадірлі ағайын, бұл қойылым осыдан бір жарым жыл бұрын ойымызға келген еді. Драматург, режиссер Дінмұхаммед Әбжаппаров. Қойылымның негізгі режиссері Ролан Бақтыбаев. Және де Жаңаорған халық театры, Бірлік халық театры өнерпаздары. Сіздерге Алла разы болсын. Ал енді сіздердің алдарыңызда осыншама тер төккен азаматтардың еңбегіне бір қошемет көрсеңіздер болады.